президент қасым жомарт тоқаев қаңтар оқиғасына қатысушыларға рақымшылық жариялау туралы заңға қол қойды еске салсақ мемлекет басшысы бірінші өктегі жолдауында біз адамгершілік таныта отырып осы қайғылы оқиғадан тиісті қорытынды жасаймыз мұндай жағдай енді ешқашан байды, бұған жол бермейміз деген еді құжатқа сәйкес бір жарым мыңдай адам заң жеңіл және орташа ауыр жасағандардың барлығын қылмыстық жауапкершіліктен толық босатуды көздейді жаза басқандарға жаңа мүмкіндік бұл заң жобасы ізгілік құжаты іспетті қаңтардың төрті мен жетісі күндері жаппай тәртіпсіздік кезінде қылмыс жасағандарға рақымшылық жасауды көздеп отыр бірқатары қылмыстық жауапкершіліктен босайды енді басқаларына жаза мерзімі қысқарады бұл заңның жобасын депутаттар дайындады ол бірнеше сараптамадан өтті оның ішінде біздің адам құқығы жөніндегі комиссиядан да сараптамадан өткен Сараптаманы көрсетуінше бұл заңның нормалары адам құқтар саласындағы халықаралық стандарттарға толық сәйкес келеді бірақ бұл жеңілдіктің қаралы ойран салып қанды қырғын жасағандарға қатсы жоқ яғни террористтер мен экстремистер тәртіпсіздікті үмдастырғандар тиісті жазаларын өтейді рақымшылыққа қасағана емес абайсызда қылмыс жасағандарға ғана ілігеді нақтырақ айтсақ тәртіпсіздікке қатысқандар мен ұрлаған тонағандар ал лауазымын асырап пайдаланып азаматтарды азаптаған күштік құлым қызметкерлеріне де рақымшылық жоқ заңда бұл мәселе де ескерілді өйткені азаптау бойынша ондаған адам зардап шегіп алтауы қайтыс болды ұсталғандарды қорлағандардың он жетісі полиция он екісі ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкері елу үш бапқа байланысты рақымшылық жаңағы жасалады ал енді мынау рецидивист террорист экстремист одан кейін осы қантар оқиғасын ұйымдастырушыларға байланысты және де азаптау ә, баптарымен жаңағы үкім шыққандарға бұл рақымшылық қолданылмайды азаптау көрсеткендердің бірде біреусі рақымшылық заңына ілікпейді және оған рақымшылық заңы қолданылмайды рақымшылық заңның қабылдануының өзі мемлекеттің тек қана жазалаушы ғана емес оның кешірімді бейнесін көрсетіп отыр сондықтан бұл заң негізгі осы оныншы айт, айтып отырсыз ғой оныншы заң деп бұл өте ауқымды бұрын соңды болмаған негіз гуманизм өте жоғары заң болып қабылданып отыр қазір қаңтар оқиғасы бойынша бір мың бір жүзден астам адамға сот үкімі оқылған басым бөлігінің бостандығы шектелді жүз жиырмадан астам адам түрмеге кесілген қаңтарға қатысушыларға рақымшылық қолдану бойынша түпкілікті шешімді әрбір іс бойынша сот қабылдайды шерхан жамбылұлы ұлттық